Ресейде Тобылдың су 10 метрден асты. Орынбордағы жайықтың жағасы 12 метрге жуықтап келе жатыр. Енді осы су Қазақстанға қашан келеді? Топан судың, яғни тасқынның екінші толқынына біз қалай дайындалып жатырмыз? Дайынбыз ба? Бүгін ашық алаңда талқылаймыз. Ассаламу алейкум. Ел болып бүкіл назармен, бүкіл ойымен осы мына жайықтың жағасындағы, Есілдің жағасындағы халыққа жанашыр болып қазір бәріміз көз тігіп отырмыз. Қалай болады екен деген біздің ақпарат күтеді. Қымбат спикерлер, келгендеріңізге рахмет. Өздеріңізді таныстырып өтсем, парламент сенатының депутаты Геннадий Шиповских, парламент мәжілісінің депутаты Аманжол Әлтаев, география ғылымдарының докторы Орденбек Мәзбаев және Байтақ Жасылдар партиясының орталық аппарат басшысы Бекберген Керей. Екінші толқын дейміз. Әлі бұның қанша толқыны болуы мүмкін, осыдан бастайықшы әңгімемізді. Осы су тасқынының. Бұл екінші толқын қашан келеді деп жорамалдамай тұра тұрайық. Мамандар айтар, Орденбек мырза сіз де айтарсыз қазір. Бірақ енді бұл су тасқынының қанша толқыны болуы мүмкін? Ол бірнеше болуы мүмкін. Оған түрлі факторлар әсер етеді ғой. Алғашқы толқын ол Ресей жерінен келген толқын ғой. Өйткені Ресей территориясындағы бөгеттердің жарылуының нәтижесінде одан кейінгі жауын шашынның әсері қосымша екінші толқын тудырайын деп отыр. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей 11 метрлік биіктікке көтерілу бұл алапат жойқын су тасқынын алып келеді. Өйткені Ресей жері қазақ жерімен салыстырған кезде 300 метр, 250 метрлік айырма жасайды. Сондықтан ана 300 метрден аққан су ол біздің жерімізде біраз елді мекендерді судың астында қалдырары анық. Сондықтан да ол толқынның өзі әлде болады, ол жауын шашын тағы да келе жатқан көктемге ол да ықпал етеді. Қар суының еруі қазір солтүстік өңірлерде мұзды жарып ағытып жатыр ғой. Ол да өтеді, бірақ жаңбыр тағы да әсерін тигізеді. 10 метр дегенде алапат күшке айтып отырмыз ғой, бірақ оның мысалға батысқа келгендегі көлемі қандай болады? Тым болмаса төмендейтін шығар жолда. Немесе Атырауға, жайыққа келгендегісі мысалға. Төмендеуі төмендейді, себебі қазір кезде жайықтың Каспийге құяр жерін қарасаңыздар, судың өте мол екендігі көрінеді. Сонымен қатар қазір солтүстік Қазақстан облысындағы Петропавл, даже Ұлытау өңіріне дейін барғанын сіздер көрдіңіздер де. Міне осындай дәлелдер, фактілер бар. Бұл үлкен проблема ғой. Бірақ қазір біз фактіге сүйенейік. Өйткені факті де келетін болса, ол қазіргі Қазақстан аумағында қай жерлер судың астында жатқандығы. Сол жерлерді біз қалай аман алып қаламыз, халыққа қалай қол ұшын береміз. Сондықтан да қазір кезде халық қалаулылары, сіздер бардыңыздар, көрдіңіздер, сіздерге ол анық. Жайық өзенінің Орал қаласында қауіпті деңгейі 8 метр. Үлкен. 8,5 метр, иә? Су деңгейі бұдан асып, қазір 863 сантиметрге жеткен екен. Яғни 863 13 сантиметрге асып отыр. Жаңа су қандай келе жатқан айтпаса да түсінікті. Судың көп болғаны оның салмағының да ағысының да қатты болуына міндетті түрде әсер етеді. Осы тұрғыдан алған кезде қазір мынау жайықтың жағасында жүрген, сол өзен көлдердің жағасында жүрген, тау көтеріп жүрген толағай жігіттерге рахмет айтқымыз келеді. Бірақ енді сол тауды айтайықшы. Қап-қап қанар жиналып жатыр сол жақта. Құм, топырақ. Бірақ сол қаншалықты төтіп береді жаңағы біз айтып отырған сол. Осы есептеле ме? Осыны кім есептейді бізде? Онда бұл мәселеге тоқталатын болсақ, бізде гидрология саласында гидротехниктер деген бар. Солар канал салған кезде, бөгет салған кезде, дамба салған кезде, оның бәрін есептеп, қанша суға, қанша жойқын күшке ұстап беретінін есептейді. Өкінішке орай соңғы 30-60 жылда ол жүргізілмей жатыр. Мен нәтижесі. Сондықтан да былтыр оның алдында ғана жөнделген дамбалардың шыдамай ағытылып кетуі. Бұл тағы да бұл факт болып саналады. Сонымен қатар бізде қазір тасқын болды, тасқын кетеді. Ертең бұл жерлердің барлығы құрғайды. Ол сол кездегі істеріміз қандай болады? Не істеуіміз керек? Өйткені 17-19 жылдары су тасыған кезде, одан кейінгі салынған үйлердің қазір қайтадан су астына кетуі. Бұл да сол мәселенің бір нүктесі. Біз енді бұл тақырыпты дәл осы айтып отырған мәселенің эфирде бірнеше рет талқыладық. Енді жаңағы
айтып отырмыз ғой, бөгеттер тұрғызып жатыр азаматтар. Соның барлығы ертең еңбек еш кетпей ме? Қазіргі мешок қаппенен құм толтырып жатқанымыз бұл уақытша. Уақытша. Себебі кешеде көрсетіп жатыр ғой. Ол мешокқа толтырған құмның ағып кететін деген тағы басқа. Астынан өтіп жатыр. Бірақ та бұл үлкен ерлік. Өйткені жергілікті халықтағы волонтерлардың, адамдардың үлкен ерлігі. Өйткені осындай суық суда, осындай желдің астында сол бөгеттерді қойып, кейбір елді мекендерді аман алып қалып жату, мен айтар едім шынында да қазір ерлік. Сіздер енді елдің ішінде жүрсіздер. Жаңа күресті талқылайық. Жаңа волонтерлар, еріктілер деп айтып жатырмыз. Күрестің басталғанын енді қанша, біраз уақыт болды бізге. Бір айға жоқтап қалды. Саябырлақ қалған жоқ па жұмыстарымыз? Жоқ, дәл қазіргі сәтте біздің парламент, сенат болсын, парламент мәжілісі болсын, барлық біздің әріптестеріміз жан жақты өңірлерде, оны өздеріңізді көріп отқан боларсыздар. Құрметті ереке, әрбір біздің депутатымыз парламенттің ол барған өңірінде арнайы өзінің барған ситуациясымен танысады бірінші кезекте. Және біздің бірінші барғатын біздің мақсатымыз бұл бірінші халықпен кездесіп, сол жерде халыққа ең бірінші не керек, қандай мәселелерге олар соқтығысып жатыр дәл қазіргі кезде. Бұл енді біз эвакуационный пункттарға барып жатырмыз. Одан бөлек гуманитарлық орталықтарға барып жатырмыз. Ол жердегі азық түлік мәселесі, кімге не керек, қандай қазіргі кезде дүниелерге біздің халқымыз қазір жалпы енді зар болып жатыр десек артық болмас мысалға да. Жаңағы енді сіздің айтып тұрған мәселеңіздің жалғасы ретінде айтып кетейін. Біз енді бағана айтып отырмыз ғой, бұны болжамын кім айтып бере алады, бұл қалай болады. Оның барлығы бірінші кезекте судың амандарына байланысты. Президент мырза өз үндеуінде айтып кеткен болатын арнайы, біздің елімізде дәл қазіргі сәтте су мамандарының тапшылығы өте үлкен. Бұл бойынша талай эфирлерде сұрақ қойылған болар, менің ойымша сіздердің эфирлеріңізде осы эфирде. Енді менің ол сұраққа берер нақты жауабым, біз қазір су мамандарды реттеу үшін ең бастысы біз олардың статусын көтеруіміз керекпіз ереке. Статусын көтермейінше ештеңе болмайды. Өткен сәт мен кісіге қазір айтайын, жап жақсы маман жігіттер енді ғана жоғары оқу орындарын бітіріп келеді дағы, алғашқы өзінің жұмыс орнына орналасады. Бұл министрлік болсын, су ресурстарына байланысты болмасын, басқа бір өңірлік су ресурстарына байланысты жұмыс орын болсын. Алайда бірінші айлығы қараңыз ереке, егер де 120-130 мың болса, ол жаққа кім барады? Дәл қазір сәтте осы мәселе туындап отыр. Сондықтан да біз 100 жерден адамдар, жастар сол жаққа шақырайық, олардың әлеуметтік мәселелері, айлық мәселесі дұрыстап шешілмейінше біз мамандар таба алмаймыз. Ал былайынша бізде қазір көптеген азаматтар жүр, пікір жүрген қоғамдық ортада. Бізде су маман жоқ, су мамандар бар бізде. Біздің жастарымыз Құдайға шүкір білімді, білікті азаматтар. Қазір бүгінгі таңда біздің көптеген жастарымыз үш тілде емін-еркін сөйлеп жүрген азаматтар. Дәл су мәселесінде ретке алатын азаматтар бірақ оларға стимул керек. Оларға стимул болмайынша итермелейтін. Ертеңгі күні ол баратын маман сол жұмысқа орналасатын кезде ол білу керек. Ертеңгі күні өзінің отбасын, әйелін, бала шағасын асырай аламау деп бару керек. Дәл біз осы моментті біз шешпейінше бізде су мамандарына байланысты меніңше дефицит жойылмайтын сияқты, кешіріңіздер. Осыған байланысты, су мамандығына байланысты жақында ғана бізде осы 25-ші, 26-ші, 27-ші жылдарға бюджеттік грант бөлу мәселесі туралы қарастырылған болатын атамекенде. Сонда менің көргенім, қазіргі жағдайға сай гидротехниктер, гидрологтарға бөлінген грант санының өте аздығы. Біз басқа мамандықтарға 200, 300, 900 грант береміз. Сондықтан да біз қазіргі жағдайға назар аударуымыз керек. Оған сіздер де көңіл бөліңіздер. Себебі маман ол бар, бірақ олардың баратын орындары дайын емес. Оған біз дайын емеспіз. Соны ескергеніміз дұрыс болады. Енді жаңа осы әріптестеріміз өте дұрыс айтып отыр. Біз бірінші толқында таза дайын болмадық дейікші. Енді екінші толқын осы бір-екі күнде жайықтың осы Ресейден шыққан осы жайық арнасынан алапат су осы әніміне келіп қалады деп қауіптеніп отырмыз. Біз енді сол бірінші толқында қандай кемшіліктер орын алды. Осыны саралауымыз керек. Сосын нақты сол тасқын суымен күресу алгоритмін пысықтап жетілдіруіміз керек. Енді мемлекет басшысының өзі айтты ғой, әр қайсы өз бетінше жаңағы жеке жұмыс істемей, біздегі осы үкіметтегі әр министрлік бірлесе отырып, ақыл біріктіре отырып, күш біріктіре отырып, кәдімгі бір жұмылдырып болып, жұмылып күреспесе, оның нәтижесі аздау болуы мүмкін. Нақты енді біз депутат ретінде сол региондарда менде болып келдім, басқа әріптестерім секілді. Сонда көз жеткізген кемшіліктер неде? Біріншіден, біз
ақиқат шындықты мойындауымыз керек. 30 жылдың ішінде бұл су шаруашылығы саласын мүлдем көңіл бөлген жоқпыз. Ол ақиқат. Екіншіден, біздегі мынау жаңағы су қоймалары иесіз қалды. Ол да ақиқат. Ауылдың іргелерінде осындай су тасқыны болған кезеңде ауылды қорғап қалатын кәдімгі бөгеттердің барлығы төмпешікке айналып, оның барлығы қараусыз қалды. Соның кесірінен осы мына биылғы келген су тасқында біз соның зардабын әбден көрдік. Егер біз 30 жылдың ішінде осы мәселелердің барлығына жүйелі түрде сонымен айналысып, соның жағдайын дұрыстап ұстай білген кезде біз бұндай шығынға батпаған болар едік. Ендігі кезеңде жаңағы әріптестерім айтып кеткен су шаруашылығы мамандарын дайындау, жаңағы одақтық көлемінде кезінде үлкен беделі болған Жамбылдағы гидротехникалық жаңа мелиорациялық оқу орнын қайтадан институтты қайтадан қалпына келтіру. Оның жаңа Орекин ағамыз өте дұрыс айтады. Біз қана ғылым және жоғарғы білім министрлігі енді қазір соны қайтадан ашамыз деп талпынып жатыр ғой. Бірақ ол барлығын шешетініне барлығын шешетін мықты мамандар. Сол шәкірттерді оқытатын мықты ғалым мамандарымыз біз жасақтай аламыз ба? Осының барлығын кешенді түрде. Сосын оларға дұрыс жаңағы грантты көп беруден бастап, бірнеше оның не себептері бар. Осының барлығын түгендеп кешенді түрде айналысу керек. Ертең енді бұл әгі 60 күн тасқын болса да 6 күнде басылар демекші, ол бұдан да өтеміз. Бұл қиыншылықты да Алла қаласа бірліктің арқасында, күш біріктірудің арқасында, осы елдігіміздің арқасында жеңіп шығамыз. Бірақ ертең сол өткеннен кейін қайттан баяғы жаңағы жайбасар мінезімізге салып, ысырып тастап, соны жаңағы нетуден сақ болуымыз керек. Бір науқаншылдық жұмыс болып қалмас екен деп тілеймін. Жаңағы су тасқыны өткеннен кейін әрі қарай тағы да жүйелі түрде біз жұмыс істеудің осының алгоритмін жүйесін қалыптастыруымыз керек. Босаң суға болмайды дейсіз ғой. Аха, сосын жаңа Орекин айтып кетті ғой, анау еріктілерді айтып отырмыз. Біз кейде еріктілер деген ұғымды бір қала жастарымен байланыстырамыз. Шынтуайтында еріктілер деген ұғым ол ауыл жастарына тән. Осы су тасқында ауылдағы қазақ жастары, қазақ балалары анау әкенің қаны мен ананың сүтімен отбасындағы тәрбиемен жалғасып келген тәрбиенің жемісін берді. Бір жағадан бас қосшығынан қол шығарып бірге білді. Күндіз түні жаңағы кірпік ілмей сол тасқынменен күресе білді ауылдың жастары. Әгі бала кезімізде бәленшекеңнің көмірін түсіріп бер, шөбін шауып бер, қиын ойып бер деген секілді әкеміздің айтып отыратын осы өмірлік отбасындағы тәрбие, жаңағы біз айтып отқан еріктілердің жұмысы сол ғой. Мысал үшін бір ауылда кімнің баласы жоқ, қартайған кісілер болса, солардың бүкіл жұмыстары сол ауыл балаларының міндетінде болатын. Мінекей сол дәстүрдің үзілмегендігін, жоғалып кетпегендігін осы су тасқында ауыл жастары дәрелдеді. Мысалы үшін менің өзімнің туған ауылым, жаңағы Ақтөбек ауылы. Сол біздің ауылымызға да осы ентелеп, осы ауылдың шетіне, шеткі қораларға су кіре бастады. Сол кезде ауылдың жастары күндіз түні күресіп, сол қолдан келгенше қолдан бөгет жасап, сол ауылды сақтап қалды. Міне. Я оны айтты. Осы эфирде айтылды осы мәселе. Иә, иә. Біз қазір рұқсат етсеңіздер, Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Нұржан Төлеуш мырзамен байланысқа шыққымыз келіп отыр. Нұржан мырза, кеш жарық. Бірінші, қазіргі жағдай бойынша Жайық өзеніндегі су деңгейі қандай дәл қазіргі? Кеш жарық, құрметті әріптестер. Дәл қазір енді облыс бойынша жағдайымыз күрделі деп айтуға келеді. Өйткені Жайық өзенінің су деңгейі күн санап артып келеді. Қазір өздеріңіз айтып өткендей 8 метр 63 сантиметрді құрап отыр. Оның қауіпті деңгейі 8 метр 50 сантиметр екені барлығымызға мәлім. Сол себепті қазіргі таңда мына Жайық өзенінің су деңгейінің көтерілуі байқалып отыр. Әлі де көтеріледі деген болжам бар. Қазгидрометтен әріптестеріміздің баяндауы бойынша 9-9,5 метрге дейін көтеріледі деп болжанып отыр. Қанша күнде ол 9,5 метрге дейін көтеріледі деген? 25-26 сәуір күні пик периоды деген бар оған. Сол күндерге жалпы болжанып отыр. Негізі бұл болжамдар
ерте болжаған болатын. Негізгі басындағы 15-17 сәуір күні болды. Одан кейін 20-21 сәуір күндері болды. Ол мына барлығы мына Орынбордағы су деңгейінің қаншалықты көтеріліп, қаншалықты түсіп жатқанына байланысты. Ол әлі де өзгеруі мүмкін. Бірақ қазіргі болжамдар бойынша сол шарқ тоғышығы 25-26 сәуірге болжанып отыр. Шарқтау кезеңге? Қазіргі кезде қараңыз. Болжам өте дұрыс қой орынды. Болжам бар, біз күтіп отырмыз. Сондықтан осында келердің алдында мен жаңа Тараз қаласындағы гидромелиоративныйда ұзақ жылдар жұмыс істеген гидротехник, гидролог Шермағанмен әңгімелескен болатынбыз. Мен айттым, екінші толқын келе жатыр, не істейміз? Сіз мамансыз деп. Ол кісінің айтқаны, әлде болса кеш емес дейді, суды бұру керек деді. Және де келесі жылы ол прогноз болжау болады, бұл қайталанады, сондықтан да каналдар салуымыз керек дейді. Каналдың ені қанша болу керек? 50 метрге дейін, 100 метрге дейін баратын каналдар салып, келетін суды Петропавлға, Оралға жеткізбейтіндей, деңгейді төмен түсіретіндей жағдай жасауымыз керек. Оған бізде қазір осы жағдайға байланысты төтенше жағдай, су министрлігі және де біздегі зерттеу орталықтары бар ғой суға қатысты. Қазғарыш айналысады, су қауіпсіздігі география институты да бар, қазгипроводқоздар бар. Солардың басы бірге отырып, сол жұмысты ары қарай жалғастырса деген. Дәл қазір шығу каналдар қазу керек дейсіз ғой. Қазу керек, бұру керек. Бұл Атырау облысында дәл осындай жұмыс жүргізілді. Соколов. Енді Ереке, осы жерде бар ғой. Бұл қазір суға ие бола алмай, қазір көл болып жатқанменен бір айдан кейін шөл болуы мүмкін. Қарасаңыз, қазір сәуірдің 20-сы, қазірдің өзінде ауаның температурасы 20-25 градусқа дейін көтерілді. Егер осы мына тасқын басылғаннан кейін бір ай жаңбыр жаумаса, кәдімгі құрғақшылық басталады. Сондықтан да біз осындай әгі судың телегей теңіз болып келген кезеңінде содан су өзімізге тиесілі жаз бойы пайдаланатын суды алып қалу тәсілі, соның мүмкіншілігін қарастыруымыз керек. Ол үшін не керек? Ол үшін кәдімгі бұрын болған ана су қоймаларының бәрін дұрыстау керек. Сосын су қоймаларын жаңадан салу керек. Керек болса, сол кезде біз ана жаз бойы күзге дейін пайдаланатын халыққа керек, ауыл шаруашылығына керекті суды жинап алып қалуымыз керек. Міне, бұл дегеніміз мына бір ғана министрлікті ғана емес, бірнеше министрлікті ойландыратын шаруа. Жаңағы Нұржан мырза, тағы бір сұрақ. Азаматтардың сақтандыру жұмыстары, құтқару жұмыстары қалай ұйымдастырылып жатыр? Сосын да кейбір азаматтар эвакуациядан енді. Сіздерді қазір мәжбүрлі түрде жүргізіліп жатыр ғой эвакуация, көшіру. Эвакуациядан бас тартқан кезде қандай уәж айтады? Осыны айтып беріңізші. Жалпы эвакуация жұмыстары біздер ағымдағы жылдың 25 наурызынан бері жүргізіліп келе жатыр. Эвакуациядан бұрын айтып өткен жөн, бірінші құлақтандыру жұмыстары жүргізіледі. 23 жылдың қыс мезгілінен бастап құлақтандыру жұмыстары жүргізілді облыс бойынша. Су тасқын қаупі бар деген сияқты мына смс тарату арқылы жүргізген болатын. Қазір енді көбінесе тұрғындар тыңдамайды, сенбейтін шығар бәлкім. Сол мына төмен нүктелерде орналасқан елді мекендердегі тұрғындар басым бөлігі жалпы өздері көшіп кеткен болатын эвакуациялық пункттерге, немесе уақытша туған туысқандарына. Ал қалған тыңдамай көшпегендерді қазір енді мәжбүрлеп көшіруге біздер де мәжбүр болып отыр. Өйткені біз үшін ең бастысы мына адамның денсаулығы, адамның өмірі болып еді. Соңғы тәуліктің өзінде 61 адамды эвакуацияладық. Біздің Батыс Қазақстан облысында Орал қаласының Синовик деген бауыршақ серіктестігі бар. Сол серіктестікте су кірген болатын, сол кезде 61 адамды мәжбүрлеп үй көшіруге тура келді. Қазір енді облыс бойынша жалпы саны 13880 адам эвакуацияланды. Оның 5500-ден астамы 18-ге толмаған. Сенбейді дейсіз ғой, ең негізгісі. Мысалға су келеді дегенге сенбейді, айтатын уәждері сол дейсіз, е? Солай ма? Тастап кеткісі келмейді. Жалпы 2300-ден. Бұл жерде бар ғой. Рахмет Нұржан мырза, байланысқа шыққаныңызға алғыс айтамыз. Ереке, бұл жерде қысқа ғана айтқан кезде төтенше жағдайлар министрлігінің мамандарының уәжіне, шешіміне тұрғындар бағыну керек. Өйткені ол жайдан жай көшіңдер деп тұрған шешім емес қой. Ол нақты қауіптің жаңағы мөлшерін бағамдап нақты шығарылған шешім, сондықтан да тәртіпке бағыну керек. Мәжбүрлеп көшу мен міндеттеп көшірудің айырмашылығы бар ма деген сұрақты
Геннадий Мырза, кешірім сұраймыз. Үзілістен кейін жалғастырсақ, 2 минуттан кейін ораламыз. Келеміз. Әрі қарай жалғастырсақ, жаңа Геннадий Мырза сөзіңіз бөлініп қалды. Рахмет, Ереке. Расында да мен енді жаңа ғана Аманжол ағамыз айтып отыр, осы кісілер, ғалым кісілер айтып отыр мына жердегі. Біз енді қыстың қамын жаздаулы дейді қазақта. Біз былай қарап отырсақ, дәл қазіргі сәтте мынау озық елдердің тәжірибесін меңгергеніміз абзал. Бұл енді Еуропа мемлекеттері болсын. Одан бөлек тіпті мынау Япония болсын, Жапон мемлекеті. Былай қарап отырсаңыз, дәл мұхиттың жанында тұр. Олар тіпті теңіз емес, мұхит. Тіпті былай қарап отырсаңыз, цунами келіп жатады оларға. Жай ғана су тасқын емес, былай қарап отырсаңыз. Әрине, біздің жағдайымыз күрделі. Мен түсінемін оның барлығын. Тіпті қазір көршілес мемлекеттерде болып жатқан жағдайды бәріміз көріп отырмыз. Ресей Федерациясында, Қытай мемлекетінде бүгінде су тасқыны басталып жатыр. Дегенмен, енді бізде қазір мысалы су тапшылығы бар, жерлеріміз бар. Бұл Арал теңізінде білесіз. Қаншама су құйсаңыз да дәл осы судың бәрін бұруға болады еді мысалы енді. Одан бөлек Каспий теңізі ол тартылып жатыр. Балқашты қарап отырсақ, Балқаш қараған кезде де жылағымыз келеді деген сияқты. Сондықтан да біз енді болашақта мынаның барлығын әрине Құдай қаласа өтеміз барлығынан бірлесіп. Бірақ алайда осыны жүйелі түрде алмасақ, озық елдердің мемлекеттердің тәжірибесін өзімізге меңгермесек, ары қарай іс оңға басады деп айту қиындау былай қарап отырсаңыз. Озық мемлекеттердің тәжірибесі деген кезде сол қандай тәжірибелер? Мысалға нақты қандай су қоймалары жаңадан мысалға келгенде қараңыз. Каналдар. Бізде қазір бұрын соң болмаған, енді бұрын болды ғой. Бірақ қазір енді құрылғанына бір жылға жуық уақыт болды ма, су ресурстары министрлігі бар, арнайы ирригация министрлігі. Соңғы 5 жылда. Болдыңыз ба? Жоқ, мен жалпы айтайын дегенім, қазір бізде дәл нақты ұлттық оператор бар. Үкіметтің өзінің бетіндегі ше. Егер де кезінде ол экология министрлігінде болып тұрып, я бір шамалы өздерінің уәкілеттігі аз дейтін болса, дәл қазіргі кезде мен ойлаймын, осы су ресурстары министрлігі оған толық пайдаланатын мүмкіндігі бар. Тіпті жаңағыдай қақтан ақшаны алса да, бюджеттен алсын, ұлттық жаңағыдай біздің қорымыздан алса да, салатындай алдын ала аналитикалық болжам жүргізуге болатын еді деген мен ойлаймын негізінде. Иә, мына солтүстік Қазақстанда Есіл өзенінің арнасынан асуы да мысалы үлкен қауіп төндіріп отыр. Қазір рұқсат етсеңіздер осы өңірдегі аймақтағы ахуалды бір рет тыңдап алсақ, назарға байланысқа солтүстік Қазақстан облысының тілшісі әріптесіміз Елмира Қаленованы қоссақ. Соңғы ахуалды айтып берсеңіз, кеш жарық Елмира. Қайырлы кеш Ерғанат. Қазір міне бізде бірінші толқын аяқталды, су тасқынының енді Петропавл қаласына қарай екінші толқын келе жатыр. Қазір оның шарықтау шегі Есіл ауданында, ал басы Қызылжар ауданында келе жатыр. Ертең басы Петропавл қаласына келеді. Мамандар екінші толқын біріншісіне қарағанда сәл жеңілірек өтеді деп болжап отыр. Өйткені бірінші толқын кезінде судың ағысы қатты болды, мұз кептелістері болды, бағандарды құлатып жағдайды ушықтырды. Қазір енді судың ағысы қатты емес, реттеуге болады деп отыр мамандар. Қазір Петропавл гидробекетіндегі судың деңгейі 1298 сантиметр, ал бірінші толқынның жаңа шарықтау шегінде ол 1358 сантиметр болған еді. Осы көрсеткіштен ақ бағамда байқауға болады екінші толқынның сәл жеңілірек өтетін. Енді үйлерді су басу деректеріне келетін болсақ, екінші толқында да үйлерді су басады, бірақ жаңа суда тұрған үйлерді тағы да екінші қайтара басады деген болжам бар. Ауқым үлкеймейді дейсіз ғой. Төмен болады. Ауқым үлкеймейді. Жалпы облыста 4319 үйді су басқан еді, 14000-нан астам адам эвакуацияланды, оның 800-ге жуығы үйлеріне қайтып үлгерді. Ғабит Мүсірепов және Шалақын аудандарында тасқынның беті қайтып, жағдай тұрақталып жатыр деп айтуға болады. Рахмет, байланысқа шыққаныңызға, алғыс айтамыз өзіңізге. Әрі қарай жалғастырсақ, қауіптің беті қайтып жатыр дейді. Қайтып жатыр, екінші толқын әлсіз болып тұр мысалы. Себебі келісесіз ба? Келісуге болады, себебі бұл кісілердің болжамы шындыққа жақындау. Себебі қар, мұз негізінен кетті. Кетті, жердің тоңы кетті деген басты. Толассыз жауған жаңбыр ол судың көлемін ғана өзгертеді. Сондықтан да эвакуация болады. Бірақ та менің жаңа түсінбегенім, төтенше жағдайдың азаматы айтты ғой, эвакуация кезінде кейбір халықтар қарсы дейді, кедергі жасайды дейді. Сондықтан да бұндай эвакуация кезінде соғыс жағдайында жағдай ғой, көну керек, мойынсыну керек. Бізде ол сәл кемістеу болып тұр. Сондықтан да халыққа да үндеуді ұстауымыз керек. Өйткені бізге ең бастысы адамдардың қауіпсіздігі, амандығы. Адамдардың қауіпсіздігі дегенде мына видео назарларыңызға ұсынғым келеді. Бір қарап алыңыздар басынан бастап. Мысалға азамат жаңағы суға ағып кетіп бара жатыр. Оны бүкіл әлеуметтік желіде
кеше болған оқиға бүгінде. Бұл жерде тағы да сол өзіміздің ағайындардың белсенділігінің арқасында ана суға кетіп бара жатқан азамат аман қалды. Я бұл жерде арқан болып бір-бірінен қолынан ұстасып тартып алып шықты азаматты. Жалпы төтенше жағдай кезінде ғана емес, осындай алапат тасқын келген кезде күнде үйін су шалып жатқан жоқ қой. Біздің азаматтарымыздың дайындық деңгейі, өздерін қалай қауіпсіз ұстау керек, қалай ұйымдастыру керек осындай жұмыстар қаншалықты ақпараттандырылғанбыз біз? Бізде қазір ақпарат құралдарында, телевизорда, радиода айтылып жатыр ғой. Және мектептерде де айтылады қазір. Өйткені мектепте кейбір пәндерге байланысты бұл мәселелер қамтылған. Сондықтан да бізде не жетіспейді? Тыңдау жетіспейді. Аяғына дейін сенбеушілік па, түрлі нәрсеге байланысты. Мысалға жоқ айтылады ғой, бірақ дайындық, ұйымдастыру осындай біз әге зілзала болды Алматыда мысалға. Біз мысалы Жапон халқымен салыстыра алмаймыз. Жапонияда жер сілкінісі күнде апта сайын болады. Бірақ та оның балалары да, оқушылары да, ересектер де әбден үйренген. Қалай қорғану керек екендігін бізде ол жоқ. Одан бөлек сабырлығы да бар ғой. Сабырлық. Арна YouTube-тан көретін болсаңыз, өте сабырлы. Бір жаңағыдай камерамен көрсеткен жерсілкініс болған кезде оқушылары сабырлық сақтап, сабырлық партаны астына жаңағы не істеп, болмаса жаңағыдай бір өткенде бір жағдай болған жоқ. Бір үйде өрт болды, өрт болған жағдайда ана бір кісінің, япондық бір кісінің жаңа барып, өз жан жақтың бәрін қымтап, есікті ашпай, қалай жа өзі ваннаға су толтырып, жалпы үй өртеніп жанып жатыр. Жаңа үлкен не басып жатып дегенмен барып, сол сабырлық сақтап, сол бүкіл техника безопасность бәрін орындап, жата қалды. Бұл біріншіден сабырлық, су дайында жақсы. Қалай әсер ету керек, жаңа біз айтып отырмыз ғой, күнде су алып жатқан жоқ деп, дегенмен де мысалға өткен кезде Нью-Йоркте жер сілкінісі болды. 100 жылда болмаған. Иә. Ауқым сондай болды жаңа жер сілкінісінің. Бірақ сол кезде көрсеңіздер Нью-Йорк қаласының тұрғындары қалай әсер етті. Барлығы кәдімгі ең алғашқы шарттардың бәрін орындап отыр мысалға. Төтенше жағдай кезінде болсын. Біздің шынымен де азаматтарымыздың осы мысалға мына әлемдік тәжірибені даярлығын қалай арттырамыз? Мына әлемдік тәжірибені алатын болсақ, мысалға кірген су оларды шығып кетеді. Мысалы ақыштарда жаңағындай мысалға үлкен котловандар бар. Мысалға кірген жаңа цунами келетін болса, сол көлемдегі су басқа арна арқылы шығып кетеді мысалға. Енді мынау біздегі кішкене мынау жайыққа келетін болсақ, мына соңғы 5 жылда енді мынау Қазақстан-Ресей ынтымақтастық форумы аясында осы 2 жыл бойы осы мынау жайықтың экосистемасын қорғап қалу үшін біз осы керек мөлшерде суды алу үшін осындай 2 жыл осы кезегімен осындай үлкен жұмыс атқардық. Сосын нәтижесінде Қазақстан-Ресей ынтымақтастығы арасында жаңада сауықтыру жайық өзенін сауықтыру несінде үлкен жұмыстар атқарып бағдарлама қабылданды. Сол кездегі енді мысалға міне соңғы 3 жылдың ішінде жаңа жайық өзенін жаяу жүріп өтетін мысалға сондай жағдайға біз жетіп қалдық. Көрдіңіз ба? Енді міне судың уақытымен келмеуіне байланысты 15 метр секундына ғана келіп тұрды су. Енді мысалға міне қазір енді соның 100-120 есе артық су келе жатыр мысалға. Енді бұның сол судың болмаған салдарынан қазір арналары бәрі бүтіліп қалды. Әрине ол арналар бүтіліп қалғандықтан ол су қайда бармасын ол жайыла барады, жайылып кетеді. Мына бірінші кезеңде міне қазір су мамандарына осы суды басқаруды негізі беру керек. Әйтпесе міне қазір біздің әкімдерді жаңа төтенше жағдай министрлігі де бәрі су ішіп кетті мысалға. Енді бұл сырттан келетін су мысалға, иә? 40-45% суды біз сырттан аламыз. Міне қазір мен сырттан келе жатқан Ресей Федерациясынан келе жатқан су, міне қазір ең жоғарғы пегі міне қазір 26-27 осы міне сәуірге келе жатыр. Міне қазір міне басталды. Енді бұл егер де мынау өзіміздің ішіміздегі суларды реттеп алмасақ, міне біздің бар босатып алғанымыз мына ішіндегі сулар, мына бірінші толқынның кезіндегі мынау қыс бойы, күз бойы жауған жаңбыр тоңғақ болып қатқаны, одан кейін қардың мөлшерден жоғары түскені, осының бәрі мысалға арналарға толып, қазір егер де мынау сырттан келетін сумен ішкі мысалға жайықталатын болсақ, жайықтың өзіне жағандай өзі 5 өзен кеп құяды мысалға. Жаңа шағаның бар, шығырауың бар, шағаның бар. Егер де осы сулармен қазір мына сырттан келетін су тоғысып кететін болатын болса, онда Оралды біз құтқара алмаймыз. Су астында қалып қоятыны анық. Біз жаңа айтып жатырмыз. Осы мәселеге қатты көңіл бөлу керек. Енді міне әлі де болса, біз енді айтып жатырмыз ғой, мына гуманитарлық көмек деп жатырмыз.
осы гуманитарлық көмекті әлі де болсын, әлі жасауымыз керек мысалға. Тоқтатпауымыз керек. Әрине, мысалы, Байтақ жасылдар партиясы біле, бес фураны жіберіп атыр. Байтақ жағады, Бас Қазақстанға да, Атырауға да, жаңа Күлсарыға да, Жылойға да мысалы жіберіп қойдық. Міне, солтүстік Қазақстанға бір фура кетті, міне, кеше түсті. Енді осындай енді бір біз бірге болғасын. Мысалға, біз енді мен Байтақпын деп бөліп тұрған жоқпын. Бірақ осы жерде біз бір болып, мысалға, жаңа бір жұдырық болып осы мәселені шешуіміз керек. Біз жаңа азаматтық қорғаныс туралы айттық қой. Бір кездерде азаматтық қорғаныс кезінде тұрғын үйдің астында противогазы, тағы басқа заттар болды. Ал біз қазір су басқан жерлерде аяққа киетін етік таппай отырмыз. Басқа заттарды қайық табылмай отыр. Неге соларды біз алдын ала жасамаймыз? Бір кездерде әкімшілікте экология болған кезде эколог маманы отырды. Одан кейін туризмді дамытамыз деді де, туризм саласының маманы отырды. Ал енді осындай қауіпті жағдайларға байланысты адамдар болу қажет деп ойлаймын. Сонда біз жергілікті халықты, тұрғындарды, жаңағыдай зілзала кезінде, су тасқыны кезінде өзін қалай қорғау керек екендігін соны үйретер едік және көрсетер едік. Ал енді ана жаңағы мысалға қаппен апарып, мысалға жаңа көтеріп отырмыз ғой. Олар қорғамайды. Мысалға біз сол себепті мына әлемдік тәжірибе бар, көлдерге еркіндік беру керек. Керісінше олардың арналарын тазалап өтуіміз керек. Бұру керек көлдерді. Егер келетін болса жаңағыдай міне арналарын тазалап, енді мысалға анау Японияны айтып отырмыз, мысалға мына Голландияны айтып отырмыз. Бұл енді сезондық қана жұмыс емес. Бұны күні-түні істелу керек бұл мәселе. Күні-түні су басқару мәселесін қолға алу керек. Сосын жаңағындай суларға еркіндік беру керек. Өзінің арнасымен ағызып жіберіп отыру керек болды. Сол ғана шешеді. Әйтпесе қазір мысалы қаппен апарып, нетіп атқан енді нәтижесін көріп отырсыздар ғой. Халық апарып үйіп қояды, оны әкеледі, солдаттар әкеледі де, оны алып сырт тастайды. Басқа жерге қояды. Мысалға осындай мәселелер тағы да туындап отыр халықтың ішінде. Халықтан наразы болады. Біздің жасап қойған қорғанымызды сендер неге бұзып жатсыңдар деген. Мысалға сондай да мысалға арасында іркі бар қазір мысалға былай қарасаң. Сол себептен суға еркіндік беріп, сол ғана шешеді, су мамандарына еркіндік беру керек, солардың қолына су мамандарына еркіндік бергеннің өзінде, егер де қаржылай көмек болмайтын болса, олар дым істей алмайды. Мысалға қазіргі кезде елімізде салалық бағдарлы гранттар беріледі. Мен көріп жүрмін. Көбісіне қатыстым да өзім. Сонда егер де 100 миллион, 500 миллион ақша бөлінді, 3 жылға оның нәтижесі бар ма, жоқ па? Сондықтан да біз осыны ойланатын нәрсеміз, егер осы су қоймасын салуға, бөген салуға, каналдарды бұруға арналған ақша болса, ол 3 жылда салынған жағдайда, ақша өтілген жағдайда мен оны орындаған мамандарды мықты өзінің саласын мамандары дер едім. Бір кезде біз Ертістің суын бұрамыз дедік Аралға. Жезқазғаннан келдік, ары қарай тоқтап қалды, себебі ол да шала болды. Екінші бір тағы да бір жоба болды, ол солтүстік өңірлер арқылы, Торан ойыс арқылы Аралға жеткізу. А бірақ та менің көргенім, мұнай құбырларын көрдім, Қытайға бара жатқан мұнай құбырлар, биіктігі 1 метрлік құбырлар. Неге сондай құбырларменен жаңағыдай қауіпті елдерге бұрмасқа? Онда аз шығын кетеді. Мен осындай жобаларды алам деген мамандардың басын, ол жаңағы су шаруашылығы министрлігі, осы хабарды көргеннен кейін министерствоның адамдары айтатын шығар, осы хабардың нәтижесінен біз осында тыңдадық, не істеуіміз керек деп. Және де әлі күнге дейін бір ай болды, бір ай көлемінде мен білетін гидролог, гидротехник мамандары алды 70-75-80-ге келген ақсақалдар, олардың біреуін де шақырған жоқ. Шақыру керек. Жинаңдар, айтыңдар, мына проблеманы шешіп беріңдер. Шешіп береді. Өйткені бізде жаңа айттыңыздар, жастар бар деп. Мен жастарға сенемін, мықты. Егер де олардың жалақысын көтеріп, жақсылап тұрып жіберетін болса, бізде қазір екі жерде мамандар дайындайды. Ол оңтүстікте, және осы Астана қаласында. Бірақ та оңтүстіктің балаларын солтүстікке, жаңағыдай жерлерге жіберу үшін бір көтеріңкі жағдай жасауымыз керек. Сонда біз бәріге бақша кетіреді ғой. Қазір енді сіз айтып отырсыз ғой, мамандарды ақсақалдар шақырмай жатыр деп, енді шақыратын шығар әлі. Біз қазір салдармен күресіп жатырмыз. Енді судың беті қайтқаннан кейін, бір айдан кейін ба, екі айдан кейін ба, себебімен күресеміз ғой. Енді тағы бір қоса кететін мәселе, біз осы мына су тасқын қауіпті игеріп алғаннан кейін, қауіпті сезгеннен кейін жаңағы су қоймаларын, каналдарды, бөгеттерді қалпына келтірумен айналысуымыз керек деп отырмыз ғой. Енді бір мәселе көзіміз жеткен.
ауылдардағы мына су тасқынынан қорғайтын бөгеттердің барлығы қазір не ол жергілікті биліктің әкімшіліктердің балансында жоқ, иесіз барлығы. Қазіргі мына заңнама бойынша оған енді үкіметтен қаржы бөлу үшін оны соттың шешімімен иесіз деп жариялап, одан кейін ол бір жыл тұру керек екен. Бір жылдан кейін барып қана оны жергілікті әкімшілік өз балансына алады да, сосын барып қана оны жаңағы ақша сұрай алады. Сонда біз қалай? Сол тағы да сол жаңағы осы процедурасының барлығына да сол жыл 12 айды тосып отырамыз ба? Сондықтан да үкімет осы мәселелерге жедел өзгерістер жасау керек. Біз бір жылды тоспай, енді мынау не өткеннен кейін осы су бөгеттерін, жаңағы су қоймаларын қалпына келтіруге дереу кірісуіміз керек, айналысу керек. Сіздер осы мәселені көтеріп отырсыздар, өте орынды көтеріп отырсыздар. Иә. Сондықтан осыны аяғына жеткізу сіздердің парыздарыңыз. Әрине, бақылаушылық функция біздің парламентте. Сондықтан да біз осы үкіметтен болсын, жергілікті билік өкілдерінен болсын, біз бақылауда ұстап бұны үнемі көтеріп отырамыз. Осы мынау депутаттардың бақылауында болғаны жақсы, бірақ ең басты мәселе бұл жерде. Мысалға міне, біз осы Байтақ Жасылдар партиясы былтыр осы мынау Сарысу өзенінің бойында экспедиция жасап келдік. Қарағанды облысынан Ұлытау қаласына дейін барып, Жезқазған облысында. Сонда 6 су қоймасын барып тексеріп келдік. Ол дұрыс айтасыз. 6-ауының жаңағы екеуі ғана қаз су шаруашылығының меншігінде. Бірақ жағдайлары өзіңіз білетіндей өте төмен, күрделі жөндеуден. Енді олардың қазір су ұстап қалады дегенге мен сене қоймаймын. Сене қоймайсыз, дұрыс айтасыз. Ешқандай дайындық жоқ. Бұл айтып отырсыз. Сосын бұл енді стратегиялық объект болғаннан кейін бұл тек қана мемлекеттің меншігінде болу керек. Өйткені міне қазір қараңыздаршы, қазір міне жеке меншіктің қолына өтіп кеткен дамбалардың бәрі қазір су астында қалып шайылып кетті бәрі. Иә, иә. Өйткені ешқандай бақылау жоқ. Енді әсіресе Құлсарға барған кездегі ең үлкен мәселелер осы болды ғой. Бөгеттердің бәрі жекенің қолында деген. Иә, иә. Жалпы су қоймалары бұл стратегический объект. Сондықтан да жаңа әріптесіміз өте дұрыс айтады. Бұл мемлекеттің елігінде болу керек. Әрине. Тағы да бір мәселе, енді жаңа Аманжол ағамыз айтып отыр, енді біздің парламентте бақылау функциясы бар деп. Әрине, сөзсіз екі палата, қос палатаның депутаттары үнемі өңірлерге шығып тұрады, барып тұрады, қарап тұрады. Біз айтамыз, барып қайтқаннан кейін міндетті түрде оны келіп депутат сауал ретінде жолдаймыз, үкіметтік сағат дайындаймыз, парламент тыңдау өткіземіз. Алайда бұл жағдайдан кейін менің ойымша, мен ойлайтыным, біздің республикамыздың үкіметі үлкен сабақ алған үшін бізбен қоса арнайы өзінің кварталына байланысты болсын. Мынау өзі, біз бағана айтып отырмыз, сіз айтасыз ғой, мысалы барып айналып қайттық, жаңа 6 қойманы көрдік, оның ішіндегі үшеуі ғана жұмыс істеп тұр, қалғаны үшеуі қирап жатыр десек артып қалмас мысалға. Сол үшін мынау су ресурстары және ирригация министрлігінің мамандары, тіпті министрдің өзі жыл 12 айдың ішінде әрбір осындай бір өңірлерді аралап жүру керек. Жоқ дегенде, егер де оның қолы тимесе, вице министрлер барып қарап жүру керек. Өткен себебі меніңше ол су жағдайымен министрліктен отырып бақылаған бір бөлек, ал барып жағдайды өңірге барып көрген ол бір бөлек. Біз әрине барып қайтамыз, айтамыз, көреміз, дабыл қағамыз. Біз қалай? Біз 23 жылдан бастап дабыл қақтық. 2023 жылдың қараша айында парламент сенатында арнайы төтенше жағдайларға байланысты арнайы бізде парламент тыңдау өткен болатын. Үкіметтік сағат өтті. Айттық осы мәселені. Ал қазір салдарын көріп отырмыз. Сондықтан да үкімет мүшелері егер де міндетті түрде бар өңірге барып депутаттармен бірге ауыл ел аймақтарды аралап жүрсе, сол кезде ғана бір өзгеріс болады. Өткен себебі әрқайсысы өзінің көзімен көру керек. Не болып жатқан, қалай болып жатқан, қандай жағдай екенін, қандай жаңағы дамба жеке меншікте, қандай мемлекеттің меншігінде деген сияқты. Кешіріңіздер. Мына су министрлігінің мысалға мәліметі бойынша, міне қазір 20 су қоймасын саламыз деген тұжырымдамасы бар. Бірақ енді ол президенттің жағынан сынға түсіп қалды. Қазір олар қайтадан қарап жатыр. Сонда 20 қоймасын салу үшін, 15 гидротехникалық құрылысты қалпына келтіру үшін 2 триллион ақша керек. Ол қайдан? Мысалға былай қарасаңыз, ол қалта көтерді. Триллион. Триллион, триллион. Триллион. Үзілістен кейін жалғастырамыз. Әрі қарай жалғастырсақ, мәселеміз жаңа 2 триллион деп айтып қалдық қой, енді оны бір жылда шешілмейді ғой. Мысалға қараңыз, бір жылда біз су қоймасын жаңағы 2030-ға дейін дейік, иә, мысалы. А бірақ енді бәрібір келесі жылы бұл проблема қайталанбайды емес, қайталануы мүмкін дегенде экологтар қазірден бастап айтып жатыр, иә? Айтып жатыр. Ал бірақ қайталанған жағдайда біз не істеуіміз керек? Сондықтан да біз қазір қажетті нәрсеге назар аударуымыз керек. Біз оны 30 жылға дейін қаншама топан су басады, ол көп нәрсе. Сондықтан да біз келесі жылға жаңағы келетін су бағытын бұру мәселесі.
жаңа каналдарды, бұрынғы каналдар бар ғой, соның арнасын тазартып, бұрынғы өзендер бойына жіберу, сайды қуалап, өйткені жер жағдайына байланысты. Қажет болса, қазір кезде қанша елді мекенде бөгет су қоймасы бар екенін қысқа мерзімде анықтауға мүмкіндіктер бар. Сұрайтын адам жоқ болып отыр ғой. Егер оны сұрайтын болса, біз қазір анықтап, бұрынғы елді мекендер ауылды 500-ге жуық жойылып кетті ғой, адам тұрмайды. Оның алдындағы жаздың күні суғаруға, малға арналған кішкентай шағын бөгеттер, олар қараусыз қалды. Иә. Міне, осылардың бәрін ретке келтіре отырып, біз жұмысты дұрыс жолға қоюымыз қажет. Сонда және тағы да айтатын нәрсе, ғылыми тұрғыда қарамайтын болсақ, 2 триллион тұрмақ, 4 триллион ақша берейік, ол ешқандай нәтиже бере алмайды. Бермейді. Ғылыммен байланыс болмаса, ол барлығы бекершілік. Сондықтан да біз ғалымдардың ұсынысына, ғалымдардың пікіріне, ғалымдардың тұжырымына табан тіреуіміз керек. Сосын мына үкімет жалпы су министрлігі осы Қазақстандағы су қоймалардың барлығының реестрін жасап, сосын олардың барлығы тұрақты түрде оның ахуалын бақылап тұратын комиссия болу керек. Олар көріп, қай су, біз енді кешегі су тасқыны болғанда көрдіңіз ғой, кейбір су қоймаларының шлюздері ашылса жабылмайды, жабылса ашылмайтын кәдімгі істен шыққан ахуалдар да болды. Сондықтан да осындай асқынған жағдай орын алмас үшін жүйелі түрде әрбір су қоймасының жағдайын тексеріп отыру керек. Сонда дұрыс болады. Екі бірде енді маңызды сұрақ келіп отыр бұл жерде. Ең біріншісі жаңа айттық қой, ондаған мың адам эвакуацияланды, алды қайтып жатыр мыңдаған адамдар. Үйіне қайтып жатыр. Бұл қаншалықты қауіпсіз су алған үй, су шайған үй. Ертең ол үй мысалға фундамент әлсіреді ғой. Тұруға жағдай жоқ қой су басқан жерлерде. Құлақ кетсе сол үйлерді мысалы. Екінші толқын деп жатырмыз. Судың астында қалған үйлер, эвакуацияға ұшыраған үйлер туыстарын жағалап кетті, таныстарын жағалап кетті. Кейбір интернаттарда, спорт залдарда жатыр ғой. Бірақ олар қайтқанның өзінде де алдымыздағы мамыр айында кепкенге дейін ұзақ процесс. Сондықтан да үкімет тарапынан мен ойлаймын, бұл жаңа елді мекендер ашу керек. Және де мен таң қалатын Қазақстан жерін, көп жерін 90%-ға дейін аралап шыққан адам, автотуризммен жүрген кезде таң қалатын нәрсе елді мекендердің дұрыс салынбауы. Өзеннің бойында, сайларда және де бұған мен таңым бар, әкімшіліктеріне жер бере берген. Сондықтан да біз осы елді мекенді құрудағы жаңа жобаға көшуіміз керек. Сонда дұрыс болады. Ол бізде әзірге жоқ. Су қорғау водохранный зона дейді ғой. Соларды қарастыру керек, міне депутаттардың құлақтарын алтын сырға осы мәселені қатты қолға алу керек. Міне қазір осы су кодексі қазір талқыланып жатыр. Осы мәселені қатты қолға алу керек. Сосын мынау біздегі тұрған ең басты мәселе, мынау енді бүкіл әлем мысалға болжаммен ғана мысалға апатты төтеп бере алады, табиғи апатты. Сол себептен мынау гидромет қызметін мысалға модернизациялау мәселесін қатты қолға алу керек. Сосын мынау жаңағындай, если гидротехникалық жаңа гидроинформационный система дейді ғой, соны қатты қолға алу керек. Өйткені бұл болжамды нақты беретін мәселе. Осы мәселелерді қатты қолға алу керек. Егер осы кездесуден кейін тыңдап отырған министрлік, құзырлы министрліктер болатын болса, қажет болатын болса, шақырып алып, осы мәселенің себебін, салдарын қалай шешу керек екендігі туралы әңгіме жасайтын болса, оны істеуге болады. Өйткені қазір кезде сол бар адамдарды пайдалануымыз керек, тартуымыз керек. Сосын ең басты мәселе бұл судың есебі болу керек. Өйткені бізде қазір есеп жоқ, мүлдем. Есеп жоқ. Енді осы мына су апаты басылғаннан кейін әрбір министрліктің өкілі жеке-жеке халықтың алдында алдағы уақытта жүйелі түрде не істейді, соған есеп беру керек деп ойлаймын. Ел дүлдамал күйде болмау керек. Ауыл шаруашылығы министрлігі өз саласы бойынша, су министрлігі өз саласы, төтенше жағдай министрлігі өз саласы бойынша, экология, экология өз саласы бойынша. Сосын олардың өзара бір бірлескен бір кеңес болу керек. Бірлескен кеңес болу керек. Мемлекет басшысы айтты ғой оны. Аралас жүйесі, алгоритм болу керек. Алгоритм болу керек. Төтенше жағдай кезінде енді
Геннадий Мырза, бізді тағы бір алаңдататын мәселе бар. Мына саяжайлар. 13 мың саяжайда айттық қой, үйде су алды. Осы саяжайдың құрылысын бізге сонымен де түбегейлі, түбегейлі қайтадан қарайтын мәселе келген сияқты. Саяжайларды қалай болса солай салу, ол жаңағы үйшікті үйде өзіміздің қазақымыз тұрып жатыр, бұлай қарасаңыз. Енді оның бәрі әр елдің салты басқа, иті қарағасқа демекші. Бұлай қарап отырсаңыз, әрбір облыстың өзінің түрлі жағдайы бар. Сосын ол түрлі облыстың өзінің сол облыс әкіміне байланысты. Егер де ол әрбір облыс әкім сол жағдайды өзінің қолына алса, әрине біз түсінеміз, бізде мысалға парламент қабырғаларында заң әзірленеді, заң қабылданып мақұлданады, президентке қол қойылады. Бірақ алайда сол заңның әрі қарай іске асуы қайққа барады, ол өңірге барады. Ал өңірге барғаннан кейін сол заңдармен кім тікелей жұмыс істейді? Әкімшілер тікелей жұмыс істейді. Сондықтан да жаңағы ағамыз айтып отыр, шынымен де біздің құдайға шүкір Қазақстан 9-ші орында жер көлемі бойынша. Алайда кейбір жаңағы біздің оңтүстік, солтүстікке барсаңыздар, кейбір жаңағы сайдағы үйлерді көрсеңіз масқара. Әрине ол жаққа тіпті мына енді басқа мемлекеттерден су келмей, қардың суда басатын ықтималдығы бар ғой. Сондықтан да ол жердегі мен айтып тұрмын ғой, әрбір әкімшілік сол жерде жан жақты қарау керек, ол бір бар. Екінші мәселе, бағанасыз айтып отырсыз ғой, үй су алған үйлерге байланысты. Қауіпсіздігі. Мен енді өзім солтүстік Қазақстан облысында, Қостанай облысында, Ақмола облысында болып қайттым, арнайы сол тұрғындармен кездескен кезде, сол кезде түрлі үйлердің жағдайын көрдік. Әрине ол жердегі түрлі үйлердің құрылысына байланысты. Мысалы бізде білесіздер, кейбір мысалы оңтүстік өңірлерде көбінесе кірпіштен салады. Кірпіштен, кірпіштен салады. Кәдімгі кесек қиып, кірпіштен жаңағы обжиг, сыртын жаңағы ысылап, әдемілеп. Ал кейбір жерлерде, мысалы кейбір облыстарда саван үйлер жасайып тұрғандай. Мысалы ол батыс Қазақстанда ондай үйлер бар мысалы. Әрине оларға су барған кезде біз бағана оны қолсарды болған жағдай көріп отырмыз. Қаншама үй қирады. Бірақ тіпті жаңағы қаншалықты ол құрылыс сапалы болып жаңағыдай кірпіштен қаланса да, мен де өзім барып сол үйлерге кірдім. Уже су қайтқан үйлер, бірақ сол жерге барып, бірақ су кіріп шыққан түскен деңгейі. Тіпті енді ол жерде былай қарап отырсаңыз, зеден келетіндей су алған үйдің ішін, бірақ ананың ішінде үйге кірген кезде ызаның иісі қатты тұрып тұр. Және де ол ызаның иісінің кетуіне жоқ дегенде 2-3 ай керек деп мен ойлаймын. Ол жоқ дегенде енді мен ғалым кісі емеспін, дегенмен ол шын оңай емес. Оның үстіне ол үйдің бәрін, терезесін, есіктің бәрін ашып қойып, ол енді су бір кірген жерге оның шығуы өте қиын. Сондықтан да бұл жердегі мәселе, әрине бізде қазір енді үкімет тарапынан түрлі бағдарламалар қарастырылып жатыр ғой, біз оны қалай қайттан үй салып береміз ба, не қыламыз деген кезде, енді жалпы енді 2017 жыл су тасқын болғанын бәріміз білеміз. Сондықтан да осы қатені қайттан қайталамас үшін, оны іске асыртпас үшін менің ойымша біз механизмдердің бәрін қайтадан қарауымыз керек механизмдердің барлығын. Әсіресе саяжай құрылыстарын, өйткені сол арзан қолжетімді болғаннан кейін мысалға азаматтарымыз енді қараңыз, саяжайға байланысты екен, саяжайға байланысты қайтадан оралайық. Кешен мен тағы да облыстар аралаған кезде мынандай бір жағдай болды. Кейбір үйлерде мысалы құжаттар бар, кейбірлерде құжаттар жоқ. Кейбір кісілер о баста құжатпен салған, ал кейбір кісілер рұқсат салған үйлер бар, көріп отырсыз ба? Ол жерден тек қана үкімет, тек қана әкімшілік емес, ол жерде кейбір біздің азаматтарымыздың да өзінің жауапкершілігі де болу керек қой, бағар алсаңыз. Кейбірлер мысалы барған үйлер бар, олар ақталып жатыр, е қаражат не жоқ, біз маған жер тиесілі, мен сол жерге саламын деп салған да кісілер бар екен. Ал ол үй салғаннан кейін енді сіз де ойланып көріңіз, енді қандай да бір қатал әкімдік болсын, ол енді келіп ысырып істей алмайды ғой, үйді қалай болғанда ол адамның еңбегі аяйды ғой. Ал бірақ оған дейін ойланбаған да кісілер болып тұр ғой жерде, көрдіңіз ба, мәселе сонда. Бұл үлкен мәселе де жаңағы саяжай ма? Саяжайдың мәселесі. Өйткені оның көпшілігі заңсыз тұрып жатыр. Құжаты жоқ, басқа шық. Осы тура саяжайға қатысты қазіргі қырылған мал бар ғой. Иә. Мал басы. Ол қалай дәлелдейді, 200 қой бар. Өйткені ол әкімдікке көрсетіп отыр, 50 ақ қойым бар деп. 200 қой кетті, 50 жылқы кетті, онда 5 ақ жылқысы бар. Мен осы мәселе біздің өзімізден. Егер де мен толық жаңағы үйдің құжатын жөндеп, малының санын түгел берсем, қазіргі жағдайда төтенше жағдайға байланысты үкімет көмектесер. Ол жерде көрдіңіз ба, екі таяқтың екі ұшы бар ғой, былай қарап отырсаңыз. Иә, расында ондай жағдайлар бар, бізде барған кезде кездескенбіз. Мысалы енді мен өзім жеке кездескен жоқпын, бірақ сол жақтағы әкімдіктегі қызметкерлер айтып жатыр. Жаңағыдай айтады да, менің 100 бас қойым болды дейді. Мен қалай дәлелдеймін дейді да, бірақ менде де енді біз енді бәріміз ауылдан шыққан баламыз ғой. Жалпы ірі қара қой, түйе не екенін білеміз ғой. Қаншама малшылармен араластық, көрістік деген сияқты. Тіпті өзіміз үйлерімізде малын ұстатып, біз әке шешеміз де мысалы келгенде. Сол кезде сырға деген салынады ғой.
Ол сырға салынады, сырға салғаннан кейін ол кейбір кісілер айтады, ойбай ол сырға бір аптадан кейін, екі аптадан кейін түсіп қалады, мал шеңгел жерге кіреді де, құлағынан кетіп қалады дейді. Бірақ ол жердегі мәселе, ол тіп сырға түсіп қалсын. Алайда ол арнайы ауыл шаруашылық министрінің реестріне кіреді ғой. Яғни сол егер де ол сырған нөмірін жазып алса, сол сырға арқылы ол дәлелдей алады жалпы сондай малдың басы болғанын. Ал оларды салмайтын бір себеп, екінші мәселе бұл жерде енді кешірім сұраймын, енді ақиқатты айту керек. Салықтан қашу ол да. Бұл жердегі ең басты мәселе, ең басты мәселе мына халыққа айтатын. Бұл жердегі мысалға біз өзіміз мынау ғылыми сараптамалық кеңестің аясында экологиялық, санитарно-гигиеналық, сосын эпидемиологиялық жағдайға аса көңіл бөлуді назарына ұсындық. Рахмет, қымбат спикерлер, уақыт алып келгендеріңізге. Бір хабарымыздың соңында ауа райына бір рет көз жүгіртіп алсақ, Батыс Қазақстан облысы мен алдағы Атырау облысында солтүстікте мінекей жаңбыр күтіліп отыр. Жаңбыр жауып келді. Сондықтан да бізге қалай болса да босаңсуға болмайды. Бәріміз осы жерде күресімізді күшейтуіміз қажет. Сау болыңыздар.